Президент бүгін ұлттық банк төрағасын қабылдады. Ерболат Досаевтың айтуынша, әремдегі инфляциялық қысым күшейіп, азық-түлік бағасы қымбаттағанның үстіне қымбаттап жатыр. Есесіне дейді, ұлттық банк төрағасы біздің елде азық-түлік бағасының өсімі болар болмас баяулаған. Соған байланысты қазан айындағы жылдық инфляция 8,19% деңгейінде тұр. Сондай-ақ Ерболат Досаевтың айтуынша алтын қымбаттаған. Соның арқасында алтын валюта қоры активтері өсіп, жыл басынан бері ұлттық қордағы инвестициялық кіріс 2 миллиард долларға жеткен.